Бүгін Страсбургте Еуропарламенттің 4 күндік жиналысы басталды. Онда еврошенеуніктер босқындарға баспана беру, медициналық және қаржылай көмек көрсету проблемасын талқылайды. Мигранттар әсіресе Германияға жетуге асық. Олардың ішінде аты шулы қарулы топтың мүшелері де болуы мүмкін. Тақырыпты Мәдина Мұханова жалғастырады. Еуропа елдерінің басшылары шетелдік мигранттарды қайда орналастырарын білмей отырғанда, Венгрияның бұрынғы премьер-министрі Ференс Дюрчань босқындар отбасын үйіне кіргізіп қамқорлыққа алды. Ал президент Франсуа Олланд Францияға 24 мыңдай мигрантты шақырып отыр. Ресми Париж алдағы 2 жылда олардың санын 120 мыңға жеткізуді жоспарлап отыр. Германия болса, өткен аптаның соңғы күндерінің өзінде 20 мыңдай мигрантты қабылдапты. Канцлер Ангела Меркельдің ойынша, бұл көш болашақта Германияны үлкен өзгеріске ұшыратады. Біз қазір куә болып отырған мигранттар легі алдағы жылдары Германияны жаулап қана қоймай, айтарлықтай өзгеріске ұшыратады. Сол өзгеріс жағымды болсын деп тілейік. Ал Британияның Sunday Express газетінде жарық көрген мақалаға жүгінсек, Еуропаға босқын жамылып, Илим қарулы тобының 4000 содыры өтіп кеткен. Басылым радикалды ұйымның директеріне сілтеме жасап, Еуропа одағы аумағында теракт дайындалып жатқанын хабарлады. Жалпы алғанда қазір 40 мың мигрантты дереу орналастыру қажет болып отыр. Олардың барлығы Грекия мен Италиядан Германияға баруды армандайды. Демалыс күндері ғана неміс жеріне 15 мың адам жеткен екен. Мюнхен мен Дортмундтың бас вокзалдарында жергілікті халық оларды қол шапалақтап қарсы алды. Босқындардың балаларына шоколад пен ойыншықтар үйлестірілсе, ересектерге жаңа киім-кешек таратылды. Біз Германияға жеткенімізге өте қуаныштымыз, бірақ қатты шаршадық. Өткені бір айда Түркия, Грекия, Сербия, Венгрия және Австриядан өту оңай емес. Бізді қошеметпен қарсы алған Германияға алғысымыз шексіз. Алайда миграциялық дағдарыс канцлер Ангела Меркельдің христиан демократиялық одағына жүк салуы мүмкін. Өйткені бұл партияда Берлиннің жомарттығын құптамай отырған саясаткерлер аз емес. Германия бүкіл әлем мигранттарын қабылдай алмайды. Бұны ашық айтуымыз қажет. Еуропа одағында бізден басқа тағы 27 мемлекет бар емес пе? Мигранттар неліктен Германияға асық? Өйткені мұнда тегін тамақ, баспана, медициналық көмектен бөлек ұсақ түйек қажеттілікке ай сайын 143 еуро үлестіріледі. Ал босқын мәртебесін алғандарға тіпті үй беріліп, пәтер ақысы өтіледі. Бір жылдан кейін жұмыссыз отырған мигрантқа айына 400-ге жуық еуро жәрдемақы төленеді. Мәдина Мұқанова, Арстан Рысбек, Қазақстан ұлттық арнасы.